Алтын сапа мен парыз еліміздің үздік әрі әлеуметтік жауапкершілік мол кәсіпорындары президент сыйлықтарымен марапатталды. Парыз арнайы сыйлығының кезекті иегері Аслан шаруа қожалығы. Дегенмен мерекелік шарада түйткілдер де айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев білікті маманның жоқтығына тоқталды. Зейнетақы жинағының жеткілікті шегі келер жылы өзгереді. Жауапты министрлік бұл шешім қайта қаралмайтынын мәлімдеді. Сарапшылар мұнымен келіспей отыр. Бұл мәселе сарапшылардың, тәуелсіз сарапшылардың жиналуымен және де тиісті осы мәселеге қарастыратын депутаттардың отырысымен, үкіметтегі сол осы мәселемен айналысатын азаматтардың отырысымен бұл мәселе қайта қарастырылу керек деп ұйғарам. Ал халық болса шекті меже өзгермей тұрғанда жинағын іске жаратуға асық. Иттер де қаңғып кетті. Ақтөбеде қала маңында қаптаған ит адамдарды қауып, балаларға қауіп төндіріп тұр. Арылдап келді менің қасыма бір екі рет. Сосын тұрдым былай, дым қозғалмай. Ал тістесең тісте, мен баламды артыма ұстап тұрдым. Ал қаңғыған ит даулайтын маман тапшы. Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. Ал енді рет-ретмен алдағы 4 жылда елде 500-ге жуық индустриалды жоба іске асады. Бірақ өнеркәсіп саласында білікті кадр тапшы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке осы мәселені тез арада шешуді тапсырды. Бұл алдағы мақсат. Ал бүгін қызметімен міндетін мінсіз атқарып жүрген бірнеше кәсіпорын дәстүрлі алтын сапа және парыз сыйлықтармен марапатталды. Үздіктер қатарына ілігу оңай емес. Нарықта кәсіп көп, бәсеке басым. Ісін ілгері жылжытып, ұлттық өнім арқылы импортты ығыстыра алатындар ғана осында шақырылды. Парыз арнайы сыйлығының кезекті иегері Аслан шаруа қожалығы. Жұмабай Жақсылығұлы шағын шаруа қожалығы иесі. Артықшылығы қаржысын қайырымдылыққа жұмсайды. Ауылына мектеп салып берді, әлеуметтік мәселелерін шешіп жүр. Үдере көшкен жұртты тоқтатып, күрегелі тұрған тұтас ауылды сақтап қалды. Алдағы жылға байланысты амандық қоса бір 10 үй салғым келеді. Жаңағы ауылдың еңбеккерлеріне, мен енді Жақсылық Үшкемпір ағамыздың істеген ісін шамалы болса да жалғастырғым келеді. Біздегі көп кәсіпке жаңашылдық жетпей жатады. Бұл бизнестің дамуын тежейді. Ал Ақмола облысының агрофирма шаруашылығы инновацияға ең икемді кәсіпорын деп танылды. Ұжым алтын сапаның бас жүлдесін жеңіп алды. Дәнді дақылдарды терең өңдеудің толық өндірістік циклі бар елдегі жалғыз кәсіпорын. Бұл кезекті марапат емес, кәсіпкерлерді ынталандыратын ең жоғары жүлде. 15-ші рет өтіп отыр. Осы аралықта 150-ге жуық компания үздік деп танылды. Алдағы 4 жылда тағы 500-ге жуық индустриалды жоба іске асады. Бірақ өнеркәсіп саласында білікті кадр тапшы президент үкіметке мәселен шешуді тапсырды. Үкімет аталған өндіріс орындарында жұмыс істейтін білікті кадрларды осы бастан дайындау керек. Бүгінде мемлекет жұмыс берушілерге нақты қолдау көрсетіп отыр. Мемлекет тарапынан тиісті субсидиялар қарастырылған. Дегенмен әлі де жеткіліксіз. Үкімет Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, жұмыспен қамтуды және қызметкерлердің біліктілігін арттыруды ынталандыруға бағытталған қосымша шараларды пысықтау қажет. Әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға кәсіпкерлердің үлесі көп, әсіресе пандемия кезінде қолдау ерекше. Биылғы парыз байқауына қатысушылар әлеуметтік жобаларға және қайырымдылық шараларына 20 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсады. Сонымен бірге 7000 жаңа жұмыс орны ашты. Атап өткеніндей, елімізді үлкендетуге және халықтың әл-ауқатын арттыруға бизнес өкілдері барынша атсалысуда. Ал қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы тағы бір жылға ұзартылады. 2022 жылдың соңына дейін жалғасады. Жалпы тәуелсіздік жылдар елімізде 1500 кәсіпорын ашылды. Қазақстанда өңделген өнімдер бүгінде 131 мемлекетке экспортталады. Асима Нұрбайқызы, Жасұлан Жақсай, Мұхит Рамазанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сондай-ақ бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев реформалар жөніндегі жоғары кеңестің отырысын өткізді. Жиында президент пандемия әлеуметтік экономикалық дамудың проблемаларын көрсеткенін және олардың шиеленісе түскенін айтты. Өйткені халық табысының өсуі баяулаған. Оның үстіне әлеуметтік теңсіздік мәселесі де ушығып барады. Сол үшін кеңес осы бағытта жұмыс істеуі керек, деді мемлекет басшысы. Сондай-ақ әлеуметтік кодекстің әзірленуі, зейнетақы жүйесінің жаңғыртылуы да сөз болды. Айта кетейік, реформалар жөніндегі жоғары кеңес ел дамуына қатысты 20-дан астам өзекті мәселе қарастырған.
Ұлттық банк базалық мөлшерлемеге қатысты шешім қабылдады. Сонымен жылдық ставка 9,75% деңгейінде сақталды. Бұл қысқа және орта мерзімді перспективада инфляция тәуекелдерінің теңгерімін ескере отырып шешілген. Банктың ақша кредит саясаты жөніндегі комитетінің ұйғарымы осы. Әлемде азық-түлік бағасы 27,3%-ға өскендіктен сыртқы инфляциялық қысым әлі сақталып отыр. Қазақстанның негізгі сауда әріптесі Ресейде инфляция қарқыны 8,1%-ға жетті. Демек, көршілдегі кері көрсеткіштер бізге де теріс әсер етпей қоймайды. Бірақ тауар нарығындағы теңгерімсіздікті реттеу арқылы алдымен инфляцияны 8,5%-ға, кейін тағы түсіру көзделген. Оперативные антиинфляционные меры. Біздің бағалауымыз бойынша 2022 жылы жылдық инфляция біртінде баяулайды. 6-6,5% шегінде қалыптасады. Үкімет тарапынан инфляцияға қарсы ден қою шараларының кешені тиімді іске асырылса, келер жылы инфляцияның төмендеуі серпінді болуы мүмкін. Ішкі экономикада іскерлік белсенділік пен тұтынушылық сұранысты біртіндеп қалпына келтіру процесі жалғасып жатыр. Экономиканың нақты секторындағы ахуалда оңтайланды. Осының бәрі ескеріліп, базалық мөлшерлеменің 9,75%-ға бекуі орынды шешім. Основной наш ориентир. Негізгі бағдарымыз баға тұрақтылығын қамту және инфляцияны нысаналы дәлізде сақтау. Себебі тұрақты әрі төмен инфляция экономиканың орнықты дамуының кепілі. Қазіргі жағдайда мөлшерлемені төмендете беру теріс салдарға соқтыру мүмкін. Біздің нарықпен қатынасымыз барынша айқын. Сыртқы және ішкі факторларға қатысты қолданылған іс-әрекеттер орынды. Дегенмен ұлттық банк өкілінің пайымдауынша инфляцияға қатысты болжам өзгеруі мүмкін. Ауытқуды адам еркінен тыс вирустың жаңа штамдары жасауы ғажап емес. Бұл әлемдік экономиканың қайта құлдырауына қарай мұнай бағасының күрт төмендеу тәуекелі. Мұндай жағдай былтыр көктемде болды. Нысаналы ағыл ұлттық арна. Енді қоғамды алаңдатқан тағы бір тақырып зейнетақы қорына тоқталсақ. Үш күнде зейнетақы жинағын алуға 46 мың өтініш келіп түскен. Тіпті кей өңірлерде отбасы банк бөлімшелерінде ұзын сонар кезек қалыптасқан. Бұл келер жылы шекті қаражаттың екесе өсуімен байланысты деп отыр қор мамандары. Осайша қордағы қаражаттың көбеюін күткен халық керісінше аяқ асты әуре сарсанға түсті. Сондықтан экономистер бұл мәселені қайта қарау керек деп есептейді. Алматыдағы отбасы банк бөлімшелерінде ұзын сонар кезек. Банк қызметкерлері мұны зейнетақы қорындағы шекті сомадан артылған қаржысын алуға келгендердің көбейгенімен түсіндіреді. Келушілердің сөзінше кезекке талон беретін автоматтың алдынан бастап, адам көп кеберуі менеджерге жолығу үшін 200 сағат күткен. 15 мыңға жуық өтініш келіп түскен. Зейнетақы қорындағы артық қаражат шешіп аламын дегені, бірақ күннің ішінде. Олар 45 күннің ішінде үй алып үлгеру керек, иә? Демек, нарықтағы онсыз да былай кішкене бәсеңдеп келе жатқан үйдің бағасын тағы да аспандататын түрі бар деп айтушы едім. Ал қаржы саласының кей мамандары бұл тұрғын үй нарығына қатты әсер ете қоймайды дейді. Өйткені басым бөлігі осы уақытқа дейін шекті соманы шешіп үлгерген. Алдағы уақытта енді шешетін ақшаның көбісі, мүмкіндігі бар ақшаның жалпы көбісі 80-90 пайыз шешіліп қойды. Бұдан кейін зейнетақы қорындағы шешілетін ақшалар пәтердің қымбаттауына қатты әсер ете қояды деп ойлаймын. Зейнетақы қорының мамандары мұны ең төменгі жалақының өсуімен байланыстырған болатын. Алайда экономистер мәселе қайта қаралғаны жөн деген ұсыныстарын білдірді. Алдағы уақытта бұл мәселе сарапшылардың, тәуелсіз сарапшылардың жиналуымен және де тиісті осы мәселеге қарастыратын депутаттардың отырысымен, үкіметтегі сол осы мәселемен айналысатын азаматтардың отырысымен бұл мәселе қайта қарастыру керек деп ұйғарамын. Экономистің бұл ұсынысы қабылданбайтын сыңайлы. Өткен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ержан Біржанов енді бұл мәселе қайта қаралмайды деп қысқа қайырды. Сарапшылар мен халықтың наразылығына қарамастан 2022 жылға арналған зейнетақы жинағының жеткілікті шегі өзгермейді. Ол жалақының өсуімен, болып жатқан өзгерістермен және сыртқы факторлармен байланыстырылуы тиіс. Келер жылы 180 мың адам жинаған ақшаларының бір бөлігін тұрғын үйге немесе емделуге жұмсай алады. Министрлік мамандарының мәліметінше заңға ешқандай өзгерту енгізілген жоқ. Бүкіл есеп-қисапты бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жүргізді. Заңға сәйкес салымшының қалған қаражаты келешекте ең төменгі мөлшердегі зейнетақыны алуға жетуі тиіс. Ал қайта есептеу бұған дейін айтылған бірнеше көрсеткіштің өзгеруіне байланысты. Бұл методиканы үкімет жыл басында бекітіп қойған. Раушан Сайлауқызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Ал тұрғын үйдің бағасы елде 14,5%-ға көтерілген. Жаңа үйлердің шаршы метр орта есеппен 350 мың теңгеге дейін жетті. Нарықты зерттеп жүрген сарапшылар бір аптаның ішінде тұрғын үйге сұраныс 40%-ға өскенін айтады. Баспана бағасының күрт көтерілуіне бірден бір себеп құрылыс материалдарының қымбаттауы. Биылғы 10 айда баға 28%-ға өскен. Зейнетақы жинағының жеткілікті шегінің өзгеруі құрылыс материалдарының арзандауына әсер етуі мүмкін дейді сарапшылар. Зейнетақы қорындағы ақшаны пайдалану құрылыс заттарының бағасының шарықтауына алып келіп отыр. Қазір таңда үкімет осы құрылыс нарығындағы строй материал деп білетін құрылыс заттарының бағасын бір қалыпқа келтіру үшін қазірше ол шектік межені жоғарылатып отыр. Ол өз кезегінде үйге деген сұранысы азайтады, ол болса айналып келіп құрылыс материалдардың бағасын түсіруге ықпал етудің нарықтық бір механизм болып табылады. Алматыда қаржы агенттігі жалған 1 миллион ақш долларын өртеп жіберді. Оны айналымға жібермек болған азамат ұсталып, 6 жылға сотталды. Қаржы мониторинг агенттігінің хабарлауынша жалған ақша шығарғандар 100 долларлық купюраларды Қазақстан нарығына өткізбек болған. Күдікті 293 мың ақш долларын сату кезінде қолға түсті. Тінту кезінде 1 миллион долларға жуық қаражаттар кіленді. Қап-қап ақшаның қайда жасалғаны әлі анықталған жоқ. Ұзақ уақыт жалған ақша әзірлеген азаматтың нарыққа қанша мың доллар сатып үлгергені де әлі белгісіз, дейді ведомство өкілдері. Ал полицейлер ірі көлемде есірткі тасымалдаушыларды ұстады. Анықталғандай, марихуана Жамбыл облысынан Алматыға жіберіліп отырған. Күдіктінің көлігі қалаға кіреберісте тоқтатылып тексерілді. Тінту кезінде марихуана және шишка тұқымы тәркіленді. Ұсталмас бұрын үй иелері заттай айғақты жойып жіберуге талпынған. Бірақ жол кесіліп марихуана тұқымы, ұнтақ капсулалар және 160 дана тегіс ұңғылы шолақ мылтық оғы мен қолдан жасалған патрондар және аңшылық пышақ табылды. Сондай-ақ аулада гүл ғұмыраларына есірткі өсірілген жылыжай бары да анықталды. Жалғастырамыз. Өзбекстанның оңтүстігіндегі Денау қаласында бүгін сауда орталығы өртеніп, 2 адам қаза тапты. 9 кісі жараланған. Олар ауруханаға жеткізілді. Бұл туралы елдің төтенше жағдайлар министрлігі мәлімдеді. 2 қабатты ғимаратты шарпыған тілсіз жау қазір толықтай сөндірілген. Оқиға орнында үкіметтік комиссия жұмыс істеп жатыр. Алдын ала мәліметтерге сай, өрттің тұтануына газ баллонының жарылуы себеп болуы мүмкін. Батыс мемлекеттері Ресейді Украина мен арадағы шиеленісті ушықтырмауға үндеді. Ақш президенті Джо Байден Владимир Путинмен сөйлеспес бұрын Ұлыбритания, Франция, Германия мен Италия лидерлерімен хабарласқан көрінеді. Аталған мемлекеттер Киевті Мәскеуден төнген кез келген қауіптен қорғайтынын мәлімдеп отыр. Ақш пен Ресей президенттері бүгін видео байланыс арқылы сөйлесіп, Украина мәселесін талқыламақ. Ақ үйдің хабарлауынша, ақш пен оның одақтастары Ресей экономикасына ауыр зардап әкелу үшін ортақ стратегия құрған. Америка басылымдарының хабарлауынша, Ресей Украинаға басып кірген жағдайда ол жаһандық банкаралық ақша аударымдары жүйесінен ажыратылады. Кремль болса Украинаға шабуыл жасауды жоспарлап отырмағанын мәлімдеп, батыс елдерін арандатушылыққа барды деп айыптады. Ал Құрама Штаттар барлаушыларының дерегінше Мәскеу Украина маңына 70 мыңдай әскер шоғырландырып, көрші елге алдағы жылдың қаңтар айында басып кіруді жоспарлап отыр. Алайда Ресей мұны үнемі жоққа шығарып келеді. Ел жаңалықтарына қайта ораламыз. Қаңғыбас иттерден қауіп көп. Ақтөбе қаласының тұрғындары осылай деп дабыл қағып отыр. Әсіресе шаһар маңындағы Қызылжар, Рауан елді мекендерінің халқы балаларын мектепке жалғыз жіберуден қалған. Өйткені иттердің адамдарға шапқан кездер болған. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Жақсыбек Кемал жалғастырады. Қаңғыбас иттерді әсіресе саяжай аумақтарынан жиі кездестіруге болады. Тұрғындар олардың биыл әсіресе тым көбейіп кеткенін айтып отыр. Сондықтан балаларын үйден жалғыз жіберуге қорқады. Көше қаңғыған мұндай бұралқы иттер тек саяжайларда ғана емес, қала ішінде де қаптап жүр. Әсіресе шеткері аумақтағы Қызылжар ауылының тұрғындары үйден шығудан қалдық дейді. Себебі төрт аяқтылар бірнеше мәрте адамдарды да қауып алған, ал мектеп жасындағы балаларға тіпті қиын. Енді иттердің енді саны жоқ, біреулердің мойнында қарғалау болады, біреулердің мойнында қарғалау болмайды. Енді оны өлтіріп тастауға да жалқы. Бала ойнап жүргенде қауып алған, жаңа ойнап жүрген бала нөл ой оқиды. Қапқан кезде ырылдап келді менің қасыма бір екі рет. Сосын тұрдым былай, дым қозғалмай. Ал тістесең тісте, мен баламды артыма ұстап тұрдым. Балам сен артымда тұр, мені тістесең тісте, енді қайтейін енді деп.
Тұрғындар бұған дейін құзырлы орындарға бірнеше мәрте арызданған, алайда қауіп сейілмей тұр. Өйткені көшеде жүрген иттердің көбінің иесі болғандықтан ветеринарлық орталықтың алып кетуге құқығы жоқ. Жұмыс жүріп атыр, қаржы әдейі бөлінеді ол, қалалық ветстанцияға бөлінген қаржының есебінен олар ылғи иттерді аулау жұмыстарын жүргізіп келеді бүгінгі күндері. Мына соңғы күндері, мысалы Қызылжар елді мекенінде екі үш күннің ішінде 7-8 ит аулап үлгерді олар. Ақтөбеде иесіз иттерді ұстайтын арнайы орын жоқ. Сондықтан оларды тек ветеринарлық орталық аулап көзін жоя алады. Биыл 21 миллион теңге бөлініп, қала бойынша 5000 ит ауланған. Жағал бойынша барамын, жағал бойынша. Журналды құлазып жүріп, жаңағы көшеден қуып жүріп, ит ұстау деген жоқ. Енді директ айтамын, жаңағы мектеп директорлерінің заявкасы менен, жеке тұрғындардың заявкасы, сосын жаңағы акиматтың заявкасы, участковыйлардың заявкасы. Күнде ғой енді заявка. Тағы бір мәселе, ветеринарлық орталықта жұмысшы тапшы. Негізі ит аулаумен 9 адам айналысуы керек болса, қазір 4 маман ғана жұмыс істеп жүр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Жамбыл облысында құны 2 триллион 700 миллиард теңге болатын инвестициялық жобалар жүзеге аспақ. Бұл туралы аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев елордада брифинг барысында айтты. Облыс әкімі 2025 жылға дейін өңірде 100-ден астам үлкен кәсіпорын ашылады деп уәде етті. Олардың көпшілігі ауыл шаруашылығы саласында болмақ. Әулиеата өңірі аграрлы аймақ, табиғаты жайлы, жері шырайлы, ауыл шаруашылығын қуатты дамытуға мүмкіндік мол. Алдағы 4 жылда 50 жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Бұл 3,5 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Ең ауқымдысы қызылша егетін диқандар көптен күтіп жүрген жаңа қант зауыты болмақ. Мал шаруашылығында да орта есеппен 6-8%-ға мал басының өсімі бар. Келесі бір мәселе ол, біз биыл мына алма өсіруді көбейттік. Қазіргі таңда осы 11 айдың ішінде 42 тонна алма мынау араб мемлекеттеріне, Бахрейнге экспортталды. Ал еттің экспортын көріп отырсыздар, ол енді 4,5 мың тоннаны құрады. Жамбылдықтар дәрі-дәрмекті өндіруге де ден қойып отыр. Жақында ғана өңірде тұтас еліміз үшін аса маңызды вакцина зауыты ашылды. Қазірдің өзінде 1,5 миллион қазба екпесі шығарылды. Енді келер жылы зауыттың екінші кезеңі жүзеге асады. Осы 11 айдың ішінде фармация саласында 3 миллиардтан астам өнім шығарылды. Оның енді ең негізгісі бірінші суперфарм фабрикасы, одан кейінгі мына ауруларды анықтайтын, тестін анықтайтын экспресс-тест заводы. Мемлекеттік бағдарламалардан бөлек облыста аймақтық деңгейдегі жобалар жүзеге асып жатыр. Мәселен, Жомарт Түлек бағдарламасы арқылы 70-ке жуық ауылда 2 миллиард 800 миллион теңгеге әлеуметтік нысандар соғылған. Ата дәстүр асардың арқасында 76 отбасы баспаналы болған. Қазір кәсіпкерлердің қолдауымен Тараз қаласында 10 нысан бой көтеріп жатыр. Шерхан Жамбулұлы, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы. Теміржол көлігімен Қазақстан арқылы өтетін транзиттік тасымалдың жылдық көлемі 1 миллион контейнерге жетті. Бұл тәуелсіздік жылдары заманауи инфрақұрылым қалыптастыра білген теміржолшылар еңбегінің нәтижесі. Еліміздің транзиттік әлеуеті зор екенін тағы бір мәрте дәлелдеген тарихи сәтке әріптесімде куә болып қайтты. Транзиттік пойыз миллионшы контейнерді Қытайдың Сиян қаласынан Алтынкөл станциясына жеткізді. KTZ-и Харгос Гейтуэй құрлық портында теміржол көлігі тар жолдан кең жолға ауыстырылғаннан кейін контейнер Ақтау портына, одан әрі Каспий теңіз арқылы Түркияның Мерсин қаласына жеткізіледі. Қазақстан теміржол компаниясы жүгілегіне кешенді қызмет көрсету, көлік логистикалық инфрақұрылымды дамыту және тауардың қауіпсіздігі мен уақытылы жеткізу шарттарын сақтау үшін қолайлы жағдай жасауда. Соның арқасында Қазақстан арқылы жүктерді контейнерде тасымалдау ісі қарқын алып отыр. 2016 жылдан бастап транзиттік контейнер тасымалдау көлемі 4,5 есе көбейген. Тасымалдың жылдамдылығы және де бағасының тиімділігі тиімді болып табылады. Егер де оны теңіз көлігімен таситын болсақ 35 күнде жетеді. Ал Қазақстан арқылы толық жүру уақыты ол 17 күн. Құрлық портындағы 6 темір жолдың үшеуі Қазақстанға, қалғаны Қытайға тиесілі. Сондықтан көршілдің тарапынан келген жүк Қазақстанның пойызына ауыстырылып тиелді. Арнайы техникалар арқасында оған бар жоғы 1 сағат уақыт кетті.
Суткасына біздің терминал 10 пойызға дейін қазір қабылдап жатыр. 10 пойызымыз ол 1200 ДФЕ-ға дейін барады. Келесі жылы біздің терминал мүмкіншілігін арттыруға жұмыс жасап жатыр. Ол 16 пойызға дейін суткасына тиеп түсіруге қауқарымыз бар. Тәуелсіздік жылдарында көлік саласын дамытуға қатысты стратегияға сәйкес елімізде заман талабына сай темір жол инфрақұрылымы қалыптасты. Қорғас құрлық порттары салынып, Ақтау порты жетілдірілді. 2,5 мың шақырымнан астам темір жол төселді. Транзиттік тасымал мүмкіндігі жылына миллион контейнерге жеткізумен қатар экспорттық және импорттық алыс-берісте де жүктерді контейнермен жеткізудің логистикалық жүйесі жолға қойылды. Қуан Нұрақын, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елде қаржы пирамидасына қатысы бар тағы бір компания анықталды. Ол қандай фирма? Экономика айдарында әріптесім айтсын. Кеш жарық, Досжан. Қайырлы кеш, Альбина. Қазір осы компаниядан зардап шеккендер анықталып жатыр. Келер жылы теңге долларға шаққанда 446 теңгеге дейін арзандауы мүмкін. Халықаралық ірі қаржы компаниясының сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Айтуларынша, биыл мұнай айтарлықтай қымбаттағанмен теңге бағамы кері кеткен, тіпті ұлттық банктің интервенция жасауына тура келді. Оның үстіне шетел валютасына сұраныс артып, инфляция өсіп жатыр. Сарапшылар сол үшін ұлттық валютамыз 446 теңгеге дейін әлсіреуі мүмкін дейді. Десе де теңге бүгін керісінше нығайды. Қазір доллар 434 теңге 60 тиын, евро 493, рубль 5 теңге 80 тиын. Теңгенің нығаюына мұнайдың қымбаттауы да әсер етсе керек. Бүгін қара алтын құны бірден 3% өсіп, баррельдің бағасы қайта 75 доллардан асты. Негізі мұнай коронавирустың жаңа штамына байланысты өткен аптада күрт арзандаған еді. Енді омикрон өндіріске кері әсер етпейді деген болжамдар және Сауд Арабиясының мұнайды ақш пен Азия елдері үшін қымбаттату туралы шешімі бағаны қайта өсіріп жіберді. Айта кетейік, бұған дейін ОПЕК плюске мүше елдер мұнай өндірісін біртіндеп арттыруға келіскен еді. Соған сай еліміз өндірісті тәулігіне 16 мың баррель арттырып жатыр. Ал алдағы жылы ауыл шаруашылығы өнімдерінен бастап баспанаға дейін қымбаттауы мүмкін. 2022-ге болжам жасаған сарапшылар негізінен азық-түлік бағасы көтеріледі дейді. Әсіресе картоп, жұмыртқа мен еттің құны өсуі ықтимал. Сондай-ақ шаршы метр бағасы үшін де артығырақ шығындануымыз мүмкін. Бұған негізінен инфляция әсер етпек, әрі жанармай айтарлықтай қымбаттайды деген болжам бар. Өйткені оның бағасы өзге елдермен салыстырғанда әлдеқайда арзан. Сол үшін экономикалық одақ аясында және бірыңғай отын нарығын құру мақсатында бағалар Ресейдегімен теңесіп қалуы ғажап емес дейді сарапшылар. Нұрсұлтанда қаржы пирамидасына қатысы бар тағы бір компания анықталды. Қаржы мониторинг агенттігінің хабарлауынша Best Road Investment деп аталатын фирма заңсыз ақша жинап келген. Жүйесі қаржы пирамидасы секілді, адамдар бір-бірін шақырып кіргізет, ақша салат, тіпті соңынан үш адам тіркесе, екесе ақша төлейміз деп сендіреді екен. Негізі олардың қаржы жинап түрлі операцияларды жасауға лицензиясы жоқ. Сондықтан азаматтарды мына компаниядан аулақ болуға шақырып отыр. Қазір бұған қатысты тергеу жүріп, зардап шеккендер мен шығын көлемі анықталып жатыр. Экономика жаңалықтары осындай. Альбина. Рахмет, Досжан. Хабарын жалғастырамыз. Бүгінде әлем Қазақстанды шикізатқа бай мемлекет қана емес, технологиялық қуатты ел ретінде таниды. Еліміздегі капитал нарығын арттыруға Каспий Кизет компаниясы өлшеусіз үлес қосты. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев жетекші америкалық және халықаралық инвестициялық компания өкілдерімен кездесуінде айтылған еді. Дәл қазір Каспий Кизет бірегей бизнес модель ретінде көптеген елдерде үлгі. Қазақстанда құрылған компания IPO-ға шыққалы бері еліміздегі капитал нарығында өзгеріс бар. Шетелдік инвесторларды тартуға серпін берді. Жалпы Қазақстанда инвестициялық ахуалды жақсартуға, бағалы қағаздар нарығын дамытуға ерекше көңіл бөлінеді. Қаржы технологиясы бойынша аймақтағы көшбасшы Каспий Кизеттің IPO-сы капитал нарығының динамикасын арттырып, ілгерілеуіне үлес қосты. Сонымен қатар елімізде инвестициялық ахуалды жақсартуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Осы саладағы жүйелі әрі жан-жақты жұмыстардың арқасында біз Орталық Азиядағы ең ірі посткеңістік кеңістікте жылдам дамушы экономикаға айналдық. Инвесторларда Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын жаңа деңгейге көтер алған Каспий Кизеттің маңыздылығын атап өтті.
елге капиталды одан әрі табысты тарту бойынша өз ұсыныстары мен идеяларын айтты. Біз жеке нарықтарға ғана емес, сонымен қатар жетекші корпорациялар мен салаларға шоғырланғанбыз. Біз Каспий кезетке инвестиция салғанымызға өте қуаныштымыз. Мен сіздің мемлекетті, мұнда бар нарықтарды одан әрі зерттеуді жалғастырам. Болашақта керемет серіктестік болады деп үміттенем. Президентпен кездесу соңында шетелдік инвесторлардың кейбірі әлеуметтік желіде пікір жазды. Мәселен, ірі ағылшындық инвестициялық компания директоры Адам Монтанара Каспий қосымшасы елімізге ерекше құндылық әкеліп, экономиканы цифрландыруға көмектескенін атап өтті. Берік Көшербай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Талдықорғанда ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған тәуелсіздіктің көш керуені салтанатты кездесу өтті. Достық үйі қоғамдық келісім мекемесі ұйытқы болған шараға ата жұртына әр жылдары қайтқан қандастар қатысты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылында Алматы облысына 220 мыңдай қандасымыз көшіп келді. Өсіп өніп, ұрпақ өрбітіп, кәсіп ашып, ел іргесін нығайтуға бір кісідей атсалысып жүр. Олардың қатарында 1991 жылы дүниеге келген тәуелсіздік құрдастары да бар. Өзімнің ұстаз қызмет атқарғандықтан сол үшін тәуелсіздік алған мемлекеттің ары қарай дамуына шәкірт тәрбиелеп, үлесімді қосып жатырмын деп айталамын. Бүкіл әлемді пандемия жайлаған сәтте биылдың өзінде 6000 астам этникалық қазақ елдің азаматтығын алды. Кездесуге келген бірнеше қандасымыз салтанатты түрде төлқұжаты мен жеке куәлігін иеленіп, ресми түрде Қазақстан азаматы атанды. Өз отаныма келіп, азаматтық алып, өз ықтияр болғандығымды өте қуанышта тұрмын. Салтанатты кездесуде қаламгер Құрметбек Сансызбайұлының «Қазақ құндылығы, ұлт ұлылығы және жылдар жылдамасы» атты қос кітабы оқырманға жол тартты. 30 жыл бұрын Моңғолиядан көшіп келген Құрметбек Сансызбайұлы тағы 75 шаңырақтың атақонысқа орауына себепші болған. Шетелдің 44 елінде әлде бейресми ақпарат бойынша 8 миллионға жуық қандастарымыз бар. Жырақта жүрген қандастарды қайтаруда, елге тез сіңісіп кетуге және оларға заңгерлік кеңес беруде мұндай басқосулардың маңызы орасан. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Ал Алматыда ең үздік диджитал ұстаз анықталды. Қала әкімдігінің бастамасымен ұйымдастырылған алғашқы байқауда 2000-нан астам мұғалім бақ сынады. Озық шыққан жеңімпаз Лондонда тәжірибе жинауға жолдама ұтып алды. Сонымен Алматының ең үздік диджитал ұстазы кім? Жазира Оразқызының репортажында. Диджитал ұстаз Алматы 2021 байқауының жеңімпазы. Көптен күткен марапат, 4 айға созылған қызу сайыс осымен тәмәм. 42-те бастау алған байқау 3 кезеңнен тұрды. Әрқайсысында ең үздіктер іріктелді. Ал оза шапқан 10 финалистің 9-ы бағалы сыйлықтармен марапатталса, бір жеңімпаз ұстаз Ұлыбритания астанасына жолдама ұтып алды. Мен Лондонда әлемнің озық білім беру тәсілдерін меңгеріп келсем деймін. Әсіресе дүние жүзінде үздік саналатын мектептердің оқыту жүйесін үйреніп, соны Қазақстанға енгізуді қалаймын. Оқушыларымыз жақсы білім алып, ақылды парасатты азамат болуы тиіс. Сайысқа қатысу үшін 2647 мұғалім тіркелді. Олар байқау аясында мультимедиалық мақала әзірлеп, сандық құралдарды қолдану арқылы сабақ дайындады. Сондай-ақ ұстаздарға арналған алғашқы интенсив лагерде болып қайтты. Әр қатысушы озық шығу үшін оқыту процесін цифрландыруды көздейтін тың жоба ұсынды. Біз көріп тұрмыз, біздің мұғалімдеріміз қандай күшті мұғалімдер екен. Олар қандай күшті инновациялық жобаларымен осындай білім беру үдерісіне енгізіп, әр мұғалімдерге рахмет айтқым келеді. Жеңімпаздар әрине оларға енді үлкен құрмет. Диджитал ұстаз Алматы қатысушылары заманауи оқыту жүйесінің үздік үлгісіне айналды. Енді алып шаһар ұстаздары жинақтаған озық тәжірибесін өз мектебінде қолданып, ұрпақ біліміне арнамақ. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы Алматыдан. 1991 жыл 7 желтоқсан. Қазақ елі тәуелсіздігін жариялауға 9 күн қалған. Осы күні Нұрсұлтан Назарбаев шетелдік инвесторлармен келіссөз жүргізді. Бұл отандық экономиканың күре тамырына қан жүгіртудің алғашқы қадамдары еді. Бұл кезеңдерде тұтас экономикалық жүйені нарықтық қатынастарға бейімдеу үшін алыс жақын шетелдермен байланыс орнату аса маңызды болды. Жұмыс орындарын ашып, екі қолға бір күрек тауып берудің де ұтымды қадамы осы еді. Қысқа мерзімде шетелдік инвесторлар тарту жұмысы жолға қойылды және сол кездегі біз СНГ мемлекеттерінің ішінде бәрінен шетелдік инвестицияны ең орнықты және көп тартқан
мемлекеттердің бірі болдық. Дербес елді дағдарыстан шығарып, өзгелермен терезесі теңету бір күннің немесе бір айдың шаруасы емес. Дегенмен, іске батыл кіріскен президент Назарбаевтың саяси және экономикалық жобалары сәтті жүзеге аса бастады. Қазақстанға жалпы көлемі 370 миллиардтан астам ақш доллар тартылған болатын. Ең ірі 5 инвестор елдер Нидерланд, АКШ мемлекеті, Ресей, Франция және Қытай мемлекеттері. Қазіргі таңда Қазақстан бұрынғы посткеңестік қана емес, әлемнің басқа да елдері арасында инвестициялық тартымдылығы жөнінен көш бастап тұр. Елімізде инвесторлардың мүдделерін қорғау мақсатында арнайы кеңесші органдар жұмыс істей. Қазақ халқы үшін тарих. Қазақстанда 20 жылға жуық уақыт еңбек етіп келеміз. Тәжірибеміз мол. Тәуелсіздік сарайы, бейбітшілік пен келісім сарайы, Хан шатыр секілді нысандардың бой көтеруіне атсалыстық. Қазақстанда еңбек етіп оның гүлденуіне үлес қосып жатқанымыз үшін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа алғысымыз шексіз. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастау алған келелестер қазір шыңдалды. Инвестицияларды тартудың үш деңгейлі жүйесі құрылды. Шетелдік инвесторлар кеңесі түрлі дауларды сотқа дейін реттеумен шешуге мүмкіндік беретін инвестициялық омбудсмен институты жұмыс істейді. Дарын Сағитов, Мұхит Рамазанұлы, Қазақстан ұлттық арнасы. Қаралы хабар келіп жетті. Алматыда белгілі тарихшы Талас Омарбеков 73 жасында қайтыс болды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, белгілі қоғам қайраткері, ғалым ұстаз, тарих ғылымдарының докторы, профессордың қазасына байланысты, отбасымен жақын туыстарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Ол бүкіл түркі дүниесін, ұлтымыздың шежіресін, Орталық Азия халықтарының өркениетке бет алған көшпелі мәдениетін терең зерделеді делінген жеделхатта. Талас Омарбеков Мұхаммед Хайдар Дулати мұраларын, орта ғасырлардағы тарихи тұлғаларды ұлттық көзқараста зерделеп, қазақ тарихын кезеңдеудің теориялық, методологиялық мәселелері бойынша іргелі пайымдар жасаған ғалым. Оның артында қазақ шаруаларын меншігінен айыру және күшпен ұжымдастыру, 20-30 жылдардағы Қазақстан қасіреті, 20 ғасырдағы Қазақстан тарихының өзекті мәселелері, Қазақстан тарихына және тарихнамасына ұлттық көзқарас сияқты іргелі еңбектері қалды. Өмірінің соңғы сәтіне дейін былтыр қарашада құрылған саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссияның құрамында жұмыс істеп, Қазақстандағы ұлт азаттық қозғалыстар мен көтерілістерді анықтау, тарихи баға беру мәселесімен айналысты. Жалпы Талас Омарбеков бүкіл өмірі тек қана бір ғана салаға, ғылымға, оның ішінде тарих ғылымына арнаған адам. Оның қаламынан 800-ден аса ғылыми жұмыстар жарық көрді. Мен айтар едім, Талас Омарбековтің бірде бір күні тарих ғылымы өткен жоқ. Ғылымға қалай берілді, сол ғылыммен өтті. Хабарын жалғастырамыз. Елордада бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасындағы Қазақстан тәуелсіздігі және елбасы халықаралық сайысы мәреге жетті. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында өткен шығармашылық байқауға еліміз бен шет мемлекеттерден 100-ге жуық өтініш келіп түскен. Үздік деп танылған шығарма авторлары 5 номинация бойынша марапатталды. Үздік шетелдік басылым номинациясы бойынша бірінші орынды түркиялық журналист Мухаммад Рузубай жеңіп алды. Ал ең үздік басылым мақаласы бойынша жүлделі орын Абай Отарға бұйырды. Үздік телевизиялық материал марапатын Инжу Қабыл Дина жеңіп алса, Салтанат Сәдібекованың еңбегі үздік радиоматериал атанды. Байқау жеңімпаздары арнайы төсбелгімен және Тұңғыш президент қорының бағалы сыйлықтарымен марапатталды. Қазір әлемде бұқаралық ақпарат құралдарының алатын орны, маңызы, қоғамның алдыңғы қатарында алдыңғы шебінде жүретін болғандықтан мұндай байқауларды өткізу өте маңызды деп білемін. Және биылғы жылдан, енді бұл 16 жылдан бері қарай өткізіліп келе жатқан байқау ғой. Шындығында жыл сайын сапасы өсіп келе жатыр. Ал Қазақстан орталық концерт залында «Елім» деп соққан жүректер атты мерекелік концерт өтіп жатыр. Бұл шара еліміздің мәдениет саласына үлес қосқан тарихи тұлғаларға арналады. Қазір әріптесім Ақниет Балтанова бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Ақниет, кеш жарық, мерекелік шара қалай өтіп жатыр?
Агниет. Қайырлы кеш, Альбина. Я елімізде мәдениет саласының дамуына үлес қосып жүрген тарихи тұлғалар өте көп. Яғни бұл тізімге кино және телевизия саласының театр өнерінің майталман мамандарын, сондай-ақ ақын және композиторларды жатқызуға болады. Демек, бүгінгі кеш тәуелсіздік жылдарында төл өнерімізді дамытып, елімізді әлемге танытып жүрген тұлғаларға арналады. Сондай-ақ сол кісілердің туындылары бүгінгі концертте шырқалып жатыр. Бүгін концерт Ескендір Қасанғалиевке, Шамши Қалдаяқпы, Кеңіз Дүсекеевке, Талғат Сарыбаев, Нұрғиса Тілендиев және мықты-мықты өздерінің қаламсабынан шыққан осы өлеңдерге арналған текстерімен Тұманбай Молдағалиев, Ибрагим Иса, Әбдірахман Асылбеков, Шөмішбай Сариев сынды ағаларымызды, бұл дүниеден өтіп кеткен ағаларымызды еске алу. Соның бәрін халық білу керек. Бұл ұрпақтар сабақтастығы дейді, біз ағаларымыздан үйрендік, енді бізде, біз үйренген нәрсемізді бізден кейінгі ұрпаққа беріп жатырмыз. Сондықтан бұның бәрі жалғасады. Қазақстан мәдениеті арқасында, Қазақстан мәдениетінің туы арқасында биікте желбіреп тұратынына мен сенемін. Мерекелік кеште Роза Рымбаева, Жеңіс Қақова, Айжан Нұрмағанбетова, Құрмаш Маха, Медеу Арымбаев сынды Қазақ концерт ұжымының әртістері өнер көрсетуде. Сондай-ақ симфониялық оркестрдің музыканттары да бар. Ал естен кетпес естендерді тыңдауға келген көрерменнің көңілі шат. Альбина? Рахмет, Ағнет. Бүгінге осы. Ақпарат қайтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласа аласыздар. Аман сау болыңыздар.